Ешқандай кінәсіз Юсуф пайғамбар түрмеге отырды. Ол жақта біраз уақыт болды. Сол аралықта адамдардың түсін жорумен айналысып, өзінің мінезімен, әділдігімен, қаталдығымен абырой жинай бастады. Күндердің бір күнінде түрмеге екі жігіт келді. Біреуі патшаға жүзім сығып беріп, одан вино жасайтын адам екен. Екіншісі нан пісіретін наубайшы. Патшаның бір заты жоғалып, екеуіне подозрение түсіп, осы екеуін біреусіз деп түрмеге қамапты. Екеуі түнде ұйықтап түс көреді. Оянғаннан кейін Юсуф қайтып береді. Вино жасайтын адам мен түсімде патшаның қасында жүзім сығып, оған арақ шарап дайындап беріп жатыр екен дейді. Екіншісі мен нанымды пісіріп, оны басыма қойып, басымнан құстар келіп шоқып жатыр екен дейді. Юсуф ойланып, нанды басына қойған адамға сенің дәм тұзың таусылды, жақында ажалың келеді дейді. Ал екіншісіне қарап, сен түрмеден шығып, бұрынғы жұмысыңа қайта ораласың дейді. Бірақ шыққаннан соң мені ұмытпа, патшаға барып, осындай адам түрмеде отыр деп мен айтып қой дейді. Ол келіседі. Біраз уақыт өткен соң Юсуф айтқандай, наубайшының үйінен зат табылып, оны дарға асып қояды. Адамдарға сабақ болу үшін оны біраз уақыт сол жерден алмай қояды. Сол аралықта басына құстар қонып, оның басын шоқи бастайды. Дәл түсіндегідей. Ал екіншісі ақталып шығып, бұрынғы жұмысына қайта оралып, патшаға арақ шарап дайындаумен айналысады. Бірақ Юсуфты патшаның есіне салуды ұмытып кетеді. Содан кейін Юсуф түрмеде 7 жыл отырады. Күндердің бір күнінде патша түс көреді. Бұрын соңды ондай түс көрмеген. Адамдардың барлығына айтып, осыны жорып беріңдер десе, қызметшілері, қасындағы адамдар бұл ешқандай мағына бермейді ау деп жори алмайды. Сол кезде осы әңгіме шарап дайындайтын адамның құлағына жетіп, ол бірден түрмеде бір чоткий жігіт бар, үстіп түс жорумен айналысады. Мүмкін соны шақырып көреміз дейді. Патша алып кел дейді. Юсуф келіп патшаның түсін естиді. Патша түсін айтып береді. Мен 7 семіз сиыр көрдім. Артынан 7 арық сиыр көрдім. 7 арық сиыр 7 семіз сиырды жей бастады. Одан соң 7 бидайы бар сабақты көрдім, артынан 7 бидайы жоқ сабақты көрдім. Бұл не мағына білдіреді дейді. Юсуф көп ойланбай, бұл Алланың ескертуі дейді. Сендер 7 жыл жақсы егін жинайсыңдар дейді. Одан кейін 7 жыл жұт болады. Егер ақылдарың болса, сол 7 жылда егінді қорға жинап, қалған 7 жыл жұт болғанда, сол егіндеріңді қолданатын боласыңдар дейді. Бұл Алланың ескертуі. 7 жылда қор жинап үлгеріңдер дейді. Сонда патша Юсуфтың жауабына таң қалып, риза болады. Юсуф та бұл моментті пайдаланып, менің былайша айтқанда деламды қайттан қараңдаршы дейді ғой. Сөйтіп патша қайттан Юсуфтың деласын көтеріп, сол кездегі жаңағы уәзірді тартып, уәзірдің әйелін шақырып, қолдарын кескен әйелдерді шақырып, былайша айтқанда расследование жүргізеді. Сөйтіп ақыр соңында уәзірдің әйелі барлығын мойындап, Юсуфтың ешқандай кінәсі жоқ, ары таза, біз оған жала жаптық деп барлығын мойында бақтала бастайды. Сөйтіп Юсуф сүттен ақ судан таза болып шығады, патша оның тарихын, өткенін барлығын естіп, оған қатты риза болады. Юсуф, сен менің қасыма келсеші, сен менің көмекшім, кеңесшім болсайшы дейді. Сөйтіп Юсуф, мені қазынан басшысы қыл, мен 7 жыл бойы қорды жинап, соған жауап берейін дейді. Патша риза болып тұр ғой, бірден келіседі. Юсуф Мысырдың қазынасының басшысы болады. 7 жыл бойы айтқанындай өте жақсы егін болады, оны Юсуф қорға жинай береді. 7 жыл өткен соң тағы 7 жыл өте қиын жұт басталады. Бірақ Мысырдың айналасындағы елді мекен барлығы біледі, қор жинап үлгерген, бірақ алыс шалғайдағы аймақтар оны естімеген, қатты қиналып қалады. Қиналғандардың қатарында Юсуфтың бауырлары, әке шешесі болады. Сөйтіп олар Мысырда бір патша егін жинап үлгерген екен, барып содан сатып алайық деп он бауыры жиналып Мысырға қарай келеді. Мысырға келсе алдарында Юсуф тұр. Юсуф олар танып тұр, бірақ он бауыры Юсуфты танымайды. Олар енді айырбастауға мүмкін заттың барлығын алып келіп, беріп айырбастайды ғой. Сөйтіп біздің үйде әке шешеміз бар, тағы бір ініміз бар, олардың да үлесін берсең дейді. Юсуф тұрып, енді әке шешелерін түсінеміз, бірақ енді бауырларым өзі келсін, оның үлесін бере алмаймыз дейді. Сөйтіп олар жарайды деп елдеріне қайтады. Алғандарын енді біраз уақытта тұтынып болып, қайта барамыз деп шешеді. Қайттан айырбастайтын заттарды алып, сөйтіп інілері Биньяминді алып кетеміз деп әкесінен барып рұқсат сұрайды. Бір түсіндіре кетейін, Юсуф 12 бауыр дедік қой.
Yusufqa qiyanat jasagan 10 bauri Yaqub akelerinin bir ayelinen. Al Yusuf pen Binyamin degen 11 men 12-nji balası olar baska ayelinen. Süytip 10 bauri barıp akesinen Binyamin bizben birge jiberiniz aytpese bunun ülesin bermey jatır deydi. Akesi birden sendir kezinde Yusuftu üstüp alıp ketip onu joğaltıp alğan bolatınsındar. Men Binyamin jiber almayım, renjimeñdir deydi. Süytip bular birden äke jiberiniz biz özimiz jawap beremiz, wäde beremiz, barlı jaqsı bolat deydi. Süytip Yaqub turıp wäde beriñdir deydi. Balları wäde beret. Süytip Yaqub ruxsat berip bular Binyaminni alıp ketet. Endi bulardıñ eldер мен Mısırдың arası öte alıs koy. Äreñ degende Mısırğa jetedi. Süytip Yusuf Binyaminni körip quwanıp onu oñaşağa alıp ketet. Süytip Binyaminğa tüsindirip "Men señ bawırıñ Yusufpın" dep Binyamin onu tanıp qatty jılaydı. Onu sağınıp qalğan qoy endi. Süytip Yusuf oğan tüsindiret. Mına bawırlarımız bizge kezinde qiyanat jasağan. Bularga sabaq qılımız kerek. Men seni özimden alıp qalam deydi. Süytip ekeu kelisip kelesi günü şıxarıp salatın kezde Yusuf patşanın ıdısı joğalıptı, altın ıdıs. Sonu sender ırladıñdar deydi. Ana on bawırı "Biz ırlağan joq, biziñ oğan qatısımız joq" deydi. Qazır tekserip köremiz dep Yusuf barlığının jüktörin ahtarıp jatkan kezde Binyaminning jügining işinen jañağı altın ıdıs tabadı.